Армысыздар, ардақтаған қадірменді көрермен, эфирде елге қызмет хабары. Біз бүгін Қарағанды облысы жер ресурстарын басқару департаментіне арнай келдік. Жалпы жер мәселесіне қатысты сан сауалдарға жауап іздеп көретін боламыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Арман Сапарғалиұлы, қалдарыңыз қалай? Елге қызмет хабары. Өзіңізге сұхбаттасып ойбөлісу келдік. Жалпы енді біздің сұрақ сол жер мәселесіне қатысты. Қандай жұмыстар атқарып жатыр? Осы сұрақтар төңірегінде ой бөліссек. Жақсы, қош келіпсіздер. Арман Сапарғалиұлы, енді жер мәселесінен бұрын өзіңіздің еңбек жолыңызға көз жүгіртіп өтсек, жалпы мемлекеттік қызметке қашан келдіңіз, қалай келдіңіз, кім себепкер болды? Мемлекеттік қызметті 94-ші жылы бастадым. Қарқаралы ауданында экологиялық инспектор болып бастадым. Мемлекеттік қызметті одан кейінгі қызметтерім, жұмыстарым осы Қарағанды қаласында жалғасты. Қарағанды қаласының Қазбек би ауданының аудан әкімінің аппаратында мынау коммуналдық шаруашылық бөлімі сол саласында еңбек еттім. Одан кейін Қарағанды облыстық ауыл шаруашылық департаментінде жалғасты жұмысым. Ол департаментте механизациялау бөлімінде қызмет еттім. Одан кейін 2006 жылдан бастап Қарағанды облысы әкімінің аппаратында мынау ауыл шаруашылық кешені, жер мәселесі, табиғат қорғау мәселесі бөлімінде, сол бөлім үйлестіретін бөлім, сол бөлімде қызмет еттім 2020 жылға шейін. 2020 жылдан бастап осы мынау жер саласында бақылау істейтін инспекцияға ауысып, осында қазір қызмет етіп жатырмын. Енді сіздер алғаш жас маман болып келген кезде арнай тестілеуден, қазірден тестілеу бар ғой, бірақ біршама жеңілдетілген, қазір онлайн тапсыруға болады. Жалпы мемлекеттік қызметке деген қызметке келуге қандай қазір қолдау болып жатыр? Алғашқы мемлекеттік қызметке орналасқанда бізде осында мемлекеттік агенттігі сол кездегі басқармада, сонда біз мына қағазбен тесті тапсырғанбыз. 100 сұрақ болатын, сол 100 сұраққа там өзінің белгілі мөлшері бар, сол мөлшерге шекті балды алу керек болды, солай болатын. Одан кейін әрине мынау ақпараттық технологиялар дамығаннан кейін компьютер арқылы тестілеп тапсыратын болатын. Қазір де енді сол компьютерлік тестілеу қалып отыр. Онымен қатар қазір енді өздеріңіз естіп жатқан шығарсыз, соңғы жылдары өте көп мына мемлекеттік, әсіресе мына елбасының мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша мынау елге құлақ асатын, халыққа құлақ асатын мемлекет, соның аясында өте көп шаруалар атқарылып жатыр. Қазір мысалы мемлекеттік қызметке оқуды жақсы бітірген, жаңа белгілі бір оқудалар конкурссыз келісім арқылы алуға болады. Өте көп жағдай жасап мемлекетке, халыққа еңбек етемін, қызмет етемін деп талпынған және соған сай сапалы білімі болған азаматтарға менің ойымша мемлекеттік қызметке тұруға, қызмет етуге ешқандай кедергі жоқ қазір. Қолдау зор дейсің? Қолдау да, иә, ондай қолдау. Бізде өзіміз жас келген мамандарды қолдап, үйретіп, сөйтіп жатырмыз. Қазір өте білімді, жақсы азаматтар бар. Оның үстіне өздеріңіз білесіздер, мынау кадрлық резерв деген бар, президенттік кадрлық резервтер, онда да өте білімді, талапты жастар қазір өте көп. Сіздердің салада маман тапшылығы сезілмейді ма? Маман тапшылығы бар, негізі бар, бірақ енді біздің мынау өзіміздің жұмысымыз мемлекеттік бақылау, жер саласындағы мемлекеттік бақылау болғандықтан, бұған бізде енді қазір өте көп тараған мынау құқықтық білімі бар азаматтарды біз алуға, біздің мынау жаңағы кәсіпкер требование бойынша, жаңағы талап бойынша олар бізге жұмысқа тұра алады, кез келген заңгер жастар. Одан кейін әрі қарай өзі білімдерін жетілдіріп жатады. Жақсы, енді өзіңіз бас көзі болып отырған осы департаменттің негізгі функциясы мен міндетіне тоқталып өтсеңіз.
Біздің департаменттің негізгі міндеттері бұл Қазақстан Республикасының жер саласында мынау тиімді және оңтайлы мемлекеттік бақылауды жүзеге асыру, сонда шаралар қабылдау, Қазақстан Республикасының жер заңнамасын бұзушылықтарды анықтау, оларды жою және тағы басқа сондай шаралар негізгі біздің міндетіміз. Жер мәселесі ол қашанда өзектілігін жойған жоқ. Жер мәселесі, жер дауы, жесір дауы деген өз тіркесі бар, ол баяғыдан келді. Қандай заң бұзушылықтар жиі орын алып жатады осы жер мәселесіне келгенде? Енді менің өз тәжірибемнен айтайын, қазір 5 жылға тарта осы салада қызмет етіп жатырмыз. Өте көп кездесетін бұзушылықтар ол мысалы мемлекеттік жерді өз бетімен басып алу. Бұл қандай оғым? Бұл, яғни, ол азаматтардың көбінесе мынау құқықтық жаңағы заңды білмеушілігінен шығып жатады. Мысалы, өзінің үйінің қасында қажет болғаннан кейін қасындағы бос тұрған жерлерге жаңағындай өздерінің шарбақтарын қоршау қойып алып салу сондай көп жиі кездеседі. Көршілер арасында болып жатады, мынау менің жерімді басып қойып дегенде. Одан басқа тағы да көп мынау бизнес жерді тексерген кезде көп кездесетін бұзушылық ол мынау алған жерлерді өзінің мақсатына қарай пайдаланбау болады. Бұрын алып қойған жерлерін көп ұзақ уақыт бойы пайдаланбайды. Ал енді ауыл шаруашылығы саласында енді өздеріңіз білесіздер, ол жағындағы ең көп жер көлемі, алаң ең көп бізде ауыл шаруашылығы жерлері ғой, онда ең көп кездесетін бұзушылық ол жаңағы алынған жерлерді пайдаланбау, мүлде пайдаланбау, немесе тиімсіз пайдалану, яғни нерациональное использование деген бар. Ол, яғни, жаңағы шекті жүктеме малы, немесе малы жетпейді, жаңағы мал саны өте аз, тиімсіз пайдаланы сәйкес келмейді, немесе малы бас болса, көп болса, жаңағы жер мысалы тозуға ұшырайды, сондай бұзушылықтар бізде жиі кездесетін. Енді биылғы жылы, енді соңғы жылдары жаңағы игерілмей жатқан жерлерді мемлекет меншігіне қайтару бойынша үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Биылғы жылы Қарағанды облысында қанша гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылды? Және жыл соңына дейін жоспар қандай? Иә, сіздер дұрыс айтасыз. 2022 жылдан басталды. Бұл мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы болған. Пайдаланбай жатқан немесе тиімсіз пайдаланатын жерлерді қайтарып, оны пайдаланамын дейтін нақты жұмыс жасайтын адам шаруашылықтарға бөліп беру деген. Бұл мақсатта бізде Қарағанды облысында әжептәуір шаруалар атқарылды. 2022 жылы 1 миллион 200 мың гектар шамасында жер қайтарылды, ауыл шаруашылық пайдаланбай жатқан. Былтырғы жылы 540 мың гектарға жуық жер қайтарылды. Биылғы жылы енді жылдың басынан бері 57 мың гектарға жуық пайдаланбай жатқан жерлер қайтарылды. Оның ішінде сот арқылы қайтарылған бар, өз еркімен қайтарғандар бар, және басқа да тағы да заңсыз берілген жерлер қайтарылып жатыр. Ал енді өзіміздің межеміз бойынша жыл аяғына шейін 100 130 мың гектардай жер қайтарамыз ба деген сондай болжам бар. Енді нақты талап, норматив қандай? Мысалы, шамамен 500 гектар жайылымдық жерге қанша бас мал болу керек деген сияқты шаруада? Иә, жаңағы пайдаланбай жатыр деген ұғым қалай пайда болады? Ол егістік жерге, егер жаңағы дәнді дақылдар егу бойынша жыртылып, жер өңделіп, ешкен егілмесе, ол жер пайдаланбай жатқан болып есептеледі. Ал енді жаңағы жайылымда солай, егер жайылым 500 гектар, 1000 гектар жайылымы бар, ал бірақ бірде бір мал тексерілмесе, тіркелмесе ол жерге жаңағы жер пайдаланса, ол жерде жаңағы пайдаланбай жатқан деп. Жаңағы сіз айтқандай шама бар, иә, мынау шекті норма нагрузка деген бар, жаңағы жерге не дейтін. Ол осы былтырғы жылға шейін жаңағы әрбір
сиырға әрбір малдың түрлеріне әртүрлі жаңағындай норма шектеулер қойылған. Мысалы, бір бас сиырға жаңағы айтарлық 15 гектар керек дегенде жыл бойынша сондай не бар, жылқыға басқаша, ұсақ малға басқаша нормалар. Сол нормалардың былтырғы жылға шейін 20 жаңағы сізде бар жайылымның 20%-на шейін жүктеме болу керек болатын, мал болу керек. Жаңағы сіздің, яғни сіздің бар мысалы 1000 гектарыңызда сізде 500 бас или 300 бас мал болу керек болса, сізде соның ең құрып кеткенде 20% болу керек. Ол 20%-на жететін мал болса, яғни сіз жерді пайдаланып жатыр. Дұрыс пайдаланды. Да, қазір өзгеріс енгізілді, қазір бұл шектеуді жүктемені 20%-ға шейін көтерілді. Қазір сіздің жаңағы шектеулі болу керек малдың санының 50%-дан төмен емес, сізде жаңағы жайылымыңызда мал болу керек. Одан төмен болса, яғни сіз оны дұрыс пайдаланбай отырғансыз. Мысалы, 500 гектар жайылымдық жерге шамамен қанша сонда? 500 гектар жайылым жерге шамамен 30-40 бас болу керек болса, соның жаңағы 15 басы, былай жобалап айтқанда 15 басы болу керек, 50% болу керек санынан, 50%-дан төмен болмау керек. Одан төмен болса, яғни сізде пайдаланбай жатқан болып есептеледі. Тиімсіз пайдаланып жатқан. Жаңа енді жерлерден ауыл шаруашылық бағытындағы жерлерді айтып отырмыз ғой. Тиімсіз игерген, жаңағы құнарлығын жоғалтып жатқан жерлер көп па? Мысалы, бір егін шаруашылық бағытындағы жерді оны бір жыл ексе, бір жыл демалту керек деген енді өзінің амалдары бар ба? Отын, иә, бұл жер бұл да үлкен мәселе. Бұл қазір біз енді жаңа айтып отырмын ғой, мына жер өзі 2022 жылдан бері мына жерге бақылау жасау вертикаль болды. Сіз мен бұл үшін түсінікті болу үшін айта кетейін, 2015 жылы тұңғыш президенттің жарлығымен, указымен жаңағы орталықтан жергілікті жерлерге биліктерді беру шараларының шеңберінде осы жерді бақылау инспекциялары облыстық жергілікті әкімдіктерге берілген болатын 2015 жылы. Яғни жаңағы әкімнің қол астында жерді беретінде мекеме және жерді оның заңдылығын қадағалайтын мекеме әкімге бағыныш. Жергілікті әкім, аудандар. Неге ая? Мынау ауыл шаруашылық жерлерін бақылауда әрбір ауданда өздерінің аудан әкіміне бағынатын инспекторлар болған. Одан кейін бұл 20-шы жылдар бұл мәселе көтеріліп, өйткені жаңағы конфликт интересі, жаңағы бір әкім де өзі беріп, өзі бақылау деген бұл қайшылықтар тудырғандықтан оның жерге бақылаудың жаңағы мемлекеттік бақылауды күшейту үшін сол бақылаудың вертикалі жасалды. Яғни ауыл шаруашылық министрлігі, ауыл шаруашылық министрлігінің ішіндегі жер ресурстарын басқару комитетінің құзырына берілді жаңағы бүкіл бақылау функциялары. Сосын біздің мынау облыстық басқармалар, біз департамент болып сол комитетке тікелей бағынатын болдық. Яғни біз қазір құзыретімізде облыс әкімінен бастап, яғни облыстық департамент болғаннан кейін облыс әкімінен бастап бүкіл жергілікті әкімдердің, атқарушы органдардың осы жер қатынасына қабылдаған шешімдерінің заңдылығын барлығын тексереміз. Яғни сол вертикаль, сондай вертикаль қалыптасты қазір бақылау. Басқарма, департамент айырмашылығы неде сонда? Басқарма мен департамент. Бұрын басқарма болдыңыздар, одан департамент. Басқарма, жаңа айтқаным, сол жер ресурстарын басқармасы, ол жергілікті атқарушы органдардың құрамына енді де әкімшіліктің құрамында болды. Ал департамент қазір бұл жаңа министрліктің құрамында. Жаңа жер құнарлығына қатысты сұрағы. Сол жаңа жер құнарлығы. Сол осы шаруалардың маңайында қазір мына жер құнарлығын былтырғы жылдан бері гиперазем дейді, мына жерді, топырақты зерттеп қарау ұйымдары қайтадан қалпына келтіріліп, әрбір облыстарда оның филиалдары ашылды, біздің Қарағанды облысында да филиалдары ашылды. Бұл жаңағы мемлекеттік кәсіпорынның міндеті сол жаңағы топырақтың құнарлығын
қарау, зерттеу. Баяғыда мына балбанитета дейді, жердегі топырақтағы мына жаңағы құнарлы құрамдардың барлығын, азоттың және басқа да пайдалы заттардың мөлшерін анықтап отырады. Яғни бұл біздің жаңағы айтамын ғой, жерді бақылауды қазір біз егер ауыл шаруашылық жерлеріне қатысты бақылауда пайдаланып жатыр немесе пайдаланбай жатыр деген фактілермен ғана тексерсек, алдағы уақытта жаңағы жерлерді зерттеп қарау жұмыстарының нәтижесі бойынша біз ол жерлердің жаңағы құнарлылығына қандай шара қалданып жатқанын ол бойынша да яғни бақылау жасай аламыз. Қазір ол үшін жаңағы жылдағы осыдан бұрынғы бар мәліметтер, жаңа жердің қасиеті бойынша бар мәліметтер мен қазіргі істеп жатқан зерттеу мәліметтері салыстырылады да, сол жаңағы әрбір участоктың құнарлылығы қаншаға азайды ма, жоғарылады ма, сондай жаңағы мекеме бізге қорытынды береді. Сол қорытындының негізінде біз жаңағы жер пайдаланушылыға өзіміздің талаптарымызды қоя алатын боламыз. Жер құнарлылығын, яғни сен бұл жерге жаңағыдай тыңайтқыш егу керек, ол және сол тыңайтқыштардың әр түрлері бар. Бұл жерде азоттың азайған или және тағы басқа да мынандай жер құрамында, топырақ құрамында мынандай нашарлау қасиетінің төмендеуі бар. Яғни сіз бұндай істеуіңіз керек деп біз нұсқама бере аламыз. Ол үшін жаңағы гипрозеннің бізге тексеру нәтижелері керек. Былайша айтқанда жерді де енді танып білу, оны жаңағы білім керек әлбетте, иә, ғылым керек. Осы тұрғыдан да даму тенденциясы жаман емес, иә, жаңа өзіңіз айтып отқандай өңірлерде жерлерді қадағалап оның құнарлығын арттыру, қадағалау жұмыстары жүйелі жүргізіліп келе жатыр. Иә, олардың да материалдық техникалық базалары барлығы қазір өте көп көңіл бөлініп, жалпы соңғы жылдары бұл жер мәселесіне жаңағындай бақылау жасайтын, жер мәселесімен айналысатын мемлекеттік ұйымдардың мәртебесінде қалпына келтіріліп, материалдық техникалық жағдайын жақсарту бойынша көп жұмыстар жасалды. Жаңа енді сөз басында өзіңіз айттыңыз, президенттің бастамасымен игерілмей жатқан жерлерді мемлекет меншігіне қайтару керек 22 жылдан басталды, иә, бұл жұмыстар. Ол енді бітті, сол мемлекет меншігінде қалады, оны әрі қарай ешкім игермейді деген сөз емес қой. Ол тиімсіз игеріліп жатқан жерлерді одан кейінгі процесс қалай жүреді және кімдер сол жерлерді алуға жаңағы рұқсаты бар? Жалпы ауыл шаруашылық жерлерін кез келген жеке тұлға болсын, заңды тұлға болсын, ауыл шаруашылық өндірісімен айналысам деген кез келген тұлға ала алады. Ол яғни, бірақ оның келу тәртібі жаңағы аудандарда жергілікті комиссиялардың конкурс арқылы беріледі. Иә, жаңа қайтарылып жатқан жерлер қайтарылғаннан кейін ол кәдімгі жердің жаңағы арнайы есепке алынады да, сол жаңа конкурстарға алғашқы сол қайтарылған жерлер шығарылады конкурсқа. Оны яғни алатын ол жағынан ешқандай шектеу жоқ. Жаңағы ауыл шаруашылық өнімін өндірем деген адамдар оны жаңағы аудандардың өткізіп жатқан конкурсына қатысып оны ала алады жаңағы жерлерді. Ол үшін жаңағы сол жерді бақылау үшін жер карта деп арнайы карта жасалды. Қазір біздің ауыл шаруашылық министрлігімен, мынау цифрлық дамыту министрлігімен бірлесіп карта жасалды. Сол баяғы қайтарылған жерлерді кімге беріліп жатыр, оны жаңа картадан, онлайн картадан көруге болады. Қай жер мемлекет меншігінде тұр, қай жер кімде тұр, соны карта арқылы, жаңа технология ғой бұл, енді инновациялық дүние. Жақсы, рахмет сұхбаттасып ой бөліскеніңізге. Бастаған істеріңіз берекелі болсын. Енді осы салада етіп жатқан еңбектеріңіз елене берсін деген тілегіміз бар. Рахмет сізге.